Өзгеде жаңалықтар, жаңа адамдар, жастар қозғалысы елорданың экологиялық мәселелерінің бірі кіші талды көлді құрғатуға қарсы акция өткізді. Жүздеген белсенді қызғылт құс мүсіншесімен талды көлдің құрғатылған түбінде жүгірді. Көлдің алдындағы сығанақ көшесінің бойына 100 мүсінше орнатты. Осы символикалық көрсетілім қоқиғаздар үйі атты баннермен безендірілген. Алайда қоқиғаздар үйі инсталляциясы ұзақ тұрған жоқ. Полиция қызметкерлері барлық фигуралар мен баннерді дереу алып тастады. На данный момент озеро полностью осушили. Қызыл кітапқа енген қызғылт қоқиқаздар мекендейтін жер көпқабатты үй құрылысына берілді. Тіпті экология министрлігі де қала жоспарына қарсылығын білдірген болатын. Шенеуніктер көлдің аз бөлігін сақтауға және судың айналасында экосаябақ құрып, қала тұрғындарын қажетті демалыс инфрақұрылымымен қамтамасыз етуге уәде еткен. Дегенмен бүгінгі күні көлдің орнында ен дала қалды. Қала билігі экологтар мен министрлікке жалған уәде беріп, көлді толығымен құрғатты.